Ресейде шетел валютасын сатып алушылар 30% комиссия төлейтін болды. Мұндай ережені орталық банк рубльді жаппай сату науқанын тоқтату үшін енгізіп отыр. Өйткені доллар қымбаттаса, халық одан бас тартады деген үміт бар. Кеше президент Владимир Путин рубльді күшейтуге бағытталған төтенше шаралар жариялады. Оған сәйкес азаматтардың шетелге ақша аударуына да тыйым салынбақ. Айта кетсек, Украинадағы жағдайға байланысты батыс елдері соңғы күндері Мәскеуді әлемнің қаржы жүйесінен ажыратуға кірісті. Нәтижесінде Ресейде валюта тапшылыққа айналып, рубль әлсіреп, инфляция күшейеді деген қауіп туындап отыр.